Барлықтарына сәлем. Сендермен бірге мен Тони. Қаншама жылдан соң біз Clash Royale ойнайын деп жатырмыз. Неге мен мынандай болып сөйлеп жатыр десеңдер, мына күлкім түсі маған әсер етуде деп па? Нет. Короче, кір ғасыр. Бірінші жай обычный. Я бірінші обычный, сосын уже шамалы свиданиеға апарасың, анау мынау. Содан кейін уже саған беремін деп па? Оған жат, бля, қумаш. Осы камера қосылған кезде долбоеб кірдім ба мен? Сука, мен аяқта, погоди, погоди, погоди. Мен аяқта запись экранын түсірген жоқпын. Колода таңдадың ғой? Колода я таңдадым. Че там, дружеский бой? У тебя еще нет составить колоду. Че, менде колода бар еді ғой? Не, бұрынғы колода жетпей ма не? Жоқ, жоқ. Басқа режим. Бә, сен мен вообще қателеспейтін адаммын ғой, бә. Короче, кіріп. Рахмет. Бля, мен музыкты алмағанмын ба не? Так, мен қаншама жылдан соң бастап жатырмын. Мына жақта бізде уже бір адам көріп жатыр. Короче, біздің типа подписчиктеріміз. Мына жақта эликсир тест толып жатыр ма или че? Жоқ, обычный. Да. Сол бірінші обычный. Бә, вообще біртүрлі ощущение екен, бә, қаншама неден соң, жылдан соң ойнап жатқан. Мына жақта көп нәрсе еще өзгеріпті, ё-моё. Короче, бүйтеміз, ана бүйтеміз. Бә, сендерге осындай реально қызық па біреулердің ойнап жатқандары? Соған уақыттарыңды құртып кетіресіңдер еще. Құртып кетіресіңдер, может, құртасыңдар яғни. Менде вообще ешқандай реакция жоқ, короче, мен мына жақта не істейтінімді, мынандай қандай отпор беретінімді де ойлаған жоқпын, мысалы. Менде чисто еще колодам легендарныйлардан құралған, потому что легендарная карта деп па? Да, вот это аргумент, конечно. И, бля, еще өзімді қинап, бля, сөйлеп отыру керек, как бы, чтобы видео қызық болу үшін, бля, конечно, сука, бля, тяжело. Ой, біз типа ойнап жатырмыз, а, сә, достар, деді. Менде еще қазір насморк пиздец, мұрнымнан боқты шығып жатса енді таң қалмаңдар. Че істеп боламын деп па? Ладно, провокация жасамаймыз қарсыластарға. Біз қарсыластарды құрметтейміз, қазір орамалымды алайын. А, оказывается, мен елініп жатыр екенмін ғой, да? Мың бір жүз бес миллион вообще көрмеппін, оказывается. Спарки, бля, охуенно. Сен осы любимая легендарная не картаң қандай? Менікі қандай еді? А, менікі да сол мега рыцарь шығар, бля, че-то. Ойланбаппын мен даже ше. Бірақ мен көбінесе осындай таранмен, бля, жындаймын мен негізі. Көрдіңдер ма, көрдіңдер ма деп па? Не чувствую любви, будто бы железный дровосек деймін. Ой, еба. Не істедің, не қылдың? Базар жоқ, пороховница қалыпты старый болсақ та. Енді просто маған уақыт созып тұру керек, еще сосын біз жеңіп тұрмыз. Бля, бір жаман анау королевский гигантчик, ана реагировать етпейді ғой, обычный. Иди нахуй, Только сука. Башняны ойлап қойған, как будто ұлдар сияқты бір, қыздардың амдарын ойлайтын сияқты. Короче, бля, мен неше жастағы балалар көреді дейді, балалар. Балалар мені вообще көрмей ақ қойсын, сразу айтайын. Еще наушникпен көріңдер деп па? Ғасыр сталкер болса деп па? Ладно, жарайды. О, все, короче, мен жеңіп тұрмын ғой, да, бірінші раунд, победа. Ну или өйтіп айтпай ақ қойсам да болады, не да. Неғып өйттің? Бірінші ойынды жеңдік, енді давай кеттік, выбор картпен ойнаймыз. О, тройничок жасайын деп жатырмыз. Енді, бә, менің любимый осы режимім осындай выбор картпен. Ема, я обожаю просто. Мен бұрында, короче, осы үшеуінен мен мынаны таңдайтын едім. Осыны таңдайын. Ой, айтпақшы, сен қарап отқан жоқсың ба, бля, арттан? Короче, мынаны бүйтейін. Чё-то сложно, сложно десей, короче, мынау. Мынау болсын, жарайды, мынау болсын. Для баланса ғой. Сосын мынау болсын. Всё, нормально, типа, не слишком затратный, короче. Бізге плюсы бар, өйткені ана эликсир толғанша, короче, чем больше, тем ожидание да көбірек. Өздерің миларыңды қозғап алыңдаршы, бля, пиздец, мен, я могу просто сөздерді айтуға, соны ше, просто бір-біріне келістіруге, бля, ерінемін мен. Базар жоқ па? Иә, солай де. Короче, бүйтеміз. Короче, жеңіп тұрмыз ғой анда. Успел, нет? Да, успел. Мынау екінші ойында, екінші ойын уже 6 минут болып отыр. Бізде тағы да қандай неше режим бар? Двойной выбор карт. Сосын, тачдаун бар да? Иә. Нормально. Сильно вроде бы. О, Ғасыр меня просчитал, получается. Ғасыр, сен сигмасың ба? Сигемасың ба? А? Короче, қазір бүйтеміз. Огонь жүреміз. Деп қырта саласың. Ана неге ұқсап кетті ғой, словечкасы Джаксқа. Гача деймін ба? Көтеріп алып ұрады. Огонь жүреміз. Осы жолы шынымен. Қазір Хоган жүреді. Или жүрмей ма? Сенде Хог болып еді? Оу. Оу. Оу, да, дызы. Что-то Ғасыр опасен, опасен. Даже комментировать етудің де керек емес шығар, өйткені сендер көбісін ойнадыңдар осы ойында. Ал мен тарихымды айта кетсем, осы ойында қай жылдан бастап ойнайтын. Бұрында общагадан тұрғаннан бері ойнайтын тұғынбыз, комендантскийдің Wi-Fi-ын ұрлап. Короче, ол кезде бәрі вообще басқаша тұғын ойын ше, кәдімгідей қазіргідей емес. Көп нәрсе өзгерген содан бері. Сосын мынау менің нешінші аккаунтым екенімді де білмеймін. Ну, нешінші аккаунт екенін де білмеймін. Өйткені мен осыған дейін қаншама аккаунттан ауыстыра бердім, там буст жасап. Негізі осымен еще табыс көретіндер де бар ғой, кәдімгі бизнес жасайтындар да. Не кетті? Че за хуйня? Ғасыр, че за хуйня деді? Специально отвлекающий маневр жасап тұр, там қаяқтан, Ғасыр қаяқтан. Не кетті ана жақта бәрі өз өзімен, пиздец реально. Екіншісін де жеңдік. Қазір мынаны дұрыстап көрейін, че-то техникалық ақаулар болып жатыр мына жақта. А не үшін тұрасың? Зарядкасы жетсін деп. Зарядчик көтеру. Ғалымжан шақырайық бастап тұрсын. Не қайда, бля. Тесігін таппай жатырмын ғой, бля, как будто бірінші рет сікісіп отқандай. Базар жоқ па? Звук. Кеттік па, жалғастырамыз, короче. Ғасыр шақыр. Мен, кстати, бля, реально даже видеоға дейін ешқандай дайындық жасамағанмын. Так, двойной выбор карт. Мынаны таңдаймын, конечно. Мынаны таңдаймын. Оған жетті осыны. Өйткені Ғасырға бермес үшін ғой, әйтпесе мен оған преимущество беріп қойсам, ше өзіме кері әсерін тигізеді. Ой, анау мен жүрмін ғой жақта деп па? Оған жетті. Негізі көмегі тиетін еді, егер де мен ертерек шамалы қимылдасам. Короче, бір басқа жолға жүріп қаламын, короче, деп қырта саласың ғой. Тигіз! Короче, мынау раундты Ғасырға бердік енді, 2-1. Оның мынандай сюрпризі бар екен, оказывается. Как будто Таиландқа барған кезде қотағы бар тұрған сияқты қылған жат. Жа, жеңісімен құттықтап қояйық Ғасырды. Деньги, лучки. Соңында да бермеймін, бермей атсам ба, еба. Қандай режим бар тағы да? Brothers? Осыдан кейін қандай режим бар? Мега выбор бар, еще? Сосын тачдаун бар, Мини ПК деген Камиланы танисың ба тиктокта? Әдемі қыз бар еді. Алланың жіберді, просто есіме түсіп кетті. Ебать, мини ПК не болды, мини емес, кәдімгі ПК болып тұр анау. Уже как там бойжеткен ПК ғой анау. Бля, ютуберлер осы сендер кәдімгідей не жеп андай әңгімешіл боласыңдар, достар, достар, достар деп, бля. Мен, например, енді ғана бастадым ютубты, не айтарымды білмеймін мысалы. Сендерде ондай болмай ма? Әйтеуір бір сағатта видео түсіресіңдер әйтеуір. Нұрлан қалам әрбір 2 секундтан соң достар деп, яғни. Короче, бүкіл видеоның уақыты сонымен кетеді. Бір да бір урон берген үшін. Мә, нахуй, не дейсің? Біздің қарсыласымыз кәдімгі провоцировать етіп отыр, кәдімгі на нервы действующий, что-то бля, ұнамай тұр маған. Что-то Рухватинге шақырады ма ол? Обязательно Рухватинг, еба, білген істеп тұр. Короче, бүйтеміз. Смотрите. Мен просто оған фора бердім да ең басында. Все, короче, жеңдік қой біз. Шакал жетіп кетеміз ғой, короче. Я, бля, брат, біреудің братаны стрелкада жүр ғой мына гоблин. Е, Влад не істеп жүр мына жақта деп. 2-2 счет, короче. Ghost Team дей ма, Ghost Team. Типа, ладно. Кірсейші енді бәрі, асыр тез бош заебал. Нахуй нужен, бля. Қандай бар өзі? Ебать, там бүкіл ойнаған келіп тұрмын сен. Ладно, давай. Мега выбор карты и тачдаун. Давай. 2 на 2 пул, да? Да. О, мегавор, короче, ше. Неге кіресің, сайтқа кіресің, жеңіл жөстірлердің. Сосын любойын, короче, таңдап аласың ғой. Или кәдімгідей удобный пример ғой, короче, сен байсың. Ну, хотя это одно и то же. Короче, мына шлюханы таңдаймын мен. Сосын кім таңдасам екен? Жатын болсын. Сложно, сложно, сложно. Қара қатынды алдым. Намек, подсказка. Подсказка берейін ба, подсказка? Бля, өзімді қинап еще молодежный мемдарды жаттаймын, чтоб солардың толқынында болу үшін. Мен здание алған жоқпын, кстати, сондықтан мынаны алайын. Сосын эликсирдің орта есеппен шығу үшін аз тұратын алу керек. Жаңағы сурет не десеңдер, бұл возрождавший феникс. Дұрыс айттым ба мен? Пошел нахуй. Что за хуйня? Ебать, она имбовая сияқты анау. Бля, гоблиндар зарешали по-любому. Че, 3-2 ма, короче? Что ты сдаешься раньше времени? Очевидно. Бля, нужно несколько ходов вперед, знает, ты чё. Ну, еще есть время отыграться, Асар. Хочешь спойлер? 5-4 в мою пользу. Бля, звук не ұқсап анау, когда соси, да. Молния Маккуин. Ну ладно. Угу, это даже не считается за камбэк. Шақыршал! Ебать. Бля, ладно, тұру керек болса тұрайын. Ха! Да. Тачдаун, да, это же вы... Бәсе. Саған, кстати, бір охуенный карта өтін даже EQ. Просто для форы. Неше, 3-2 ма? Подъебываешь меня? Ладно, Саш, бля, за это, сука, бля, тебе придется там попотеть, еба. Вот, мен саған осы екеуін бердім. Нихуя себе, вот это нежданчик енді. Бля, мен анау монах не істейтінін нихуя түсінген жоқпын. Мен ұмытып қалдым, то есть. Эх, харам, сука, шошқа жүрген. Как түсінгенім, бля, ешнәрсе жүрмеу керек, ол контратаковать береді, бля. Что-то скучно. Тактика мен стратегия дейді. Бұндайды, егер мен жеңсем. Егер жеңіп қалсам, еріншектік дейді. Үш-үш. Келесі режим. В смысле болды? Мен жаңа 5-4 деп отыр едім ғой жаңа. Білмеймін, ол қайдан шығарған мен. Сен сұрадың ғой. Мега выбор карт, содан кейін тачдаун и болды, иә? Да, дедім. Потом 2 на 2. Неше минут болды? Жарты сағат. 2 на 2 минус болды. А, екеумізде ничья. Ладно, жарайды. Сөйте салып, бля, көтімді сыйлап сақтап қалды. Кеттік ал. Енді біз ғасырмен бірге қарсы басқаларына қарсы ойнайтын боламыз. Морбиус деп па? Помните Call of Duty деген видеоны? Бля, көтімізді айырамыз деп тұрған вообще, жаңағы баннерді көрдің ба? Бля, что-то провоцирует, давай-ка көттен айырсақ. Е, менде мынандай колода жоқ еді ғой. Мынау колода рандом ба? Жоқ, сен өзің алған. Менің колодам бар мынау разве? Типа менің балам ба деген сияқты болдым ғой, бля, біреуге сыйлап алып. Ладно, жат. Аха. Бля, что-то есімде жоқ. Мынау колодамен ойнаған. Менде вроде легендарный колода еді ғой, что за хуйня? Ладно, жат, для этого сойдет. Для тиммейтс. Жеңіп жатыр ғой, по-любому. Қазір мен голем жүремін Майнкрафттағы. Бля, менсінбей кетіп қалсам, еба. Бля, өзіне слабыйларға тиіседі ана мега рыцарь ебаный. Не қылдың, Ғасар? Неғып башына тигіздің? Пошел нахуй. Чтобы ояндыру үшін ғой анау, бля, подмога берсін деп ше. Әйтпесе мы так насилуем их. Біліп жүрсің, бля, келесіде, с кем они связались, бля. Связались, то есть. Бля, даже 2000-нан түсіріп жатқан жоқпыз ғой біз, здоровье башняда. Ұтылып қалсақ па, еба? Если что, стрела бар, уайымдама. Ебать, 2000-нан төмен түсіріп алдық қой, что-то. Братишка, что за хуйня? Күшейді ғой олар. Мы же вроде им заплатили же за проигрыш. Что-то стак өтпей жатыр ғой. Бля, күші заебал. Не істедің, оятты ғой анау, реально. Бля, сен де күлесің. Бля, что-то ойлап жатырмын, уже келесі сенімен видео түсірмей ақ қояйын ба деп ше, после этого. Что-то позорым шығарасың, мені кринж ұстап дейді. Ну чё, не көтін қиналып жатыр, жеңдік қой. Бля, бір фаербол лақтыр и все. Бір стрела, стой тұра тұр оны. Заебал. Я сброшу на вас 250 тысяч тонн тротила. Бля, осындай спокойно на изи бот вообще, бля, даже не прочухали. Қазір, короче, бүйтейікші, вот шахматный, типа, бля, стратегия ретінде. Так, бізге не берді? Угу. О, сразу магический сундук дейсің ғой, заебись, короче. И чё, мы не определили? Магический вернее? Да. Дефолт қой. Ты чё, охуел? Какой дефолт? Бля, для меня уровень это легендарный. Ладно. Все, короче, сендерге видео ұнады деген ойдамын. Хотя ұнамаса да маған похуй, как бы. И, короче, осы видеоны монтировать ету керек маған. Сосын кешке қарай тағы да бір видео түсіремін. Солай. Бля, ладно, жат. Давайте, короче.